Балалар күні қарсаңында Алматыда есту қабілеті нашар бүлдіршінге тегін ота жасалды. 5 жасар Нариманның бір құлағы туғаннан естімейді. Соның кесірінен тілі де дұрыс шықпаған. Дәрігерлер оған ең озық деген австриялық компанияның аппаратын тегін орнатты. Операция прошла очень успешно. Ота өте сәтті өтті. Шамамен 1-1 жарым сағат уақыт кетті. Кохлеарлы имплантацияның бұл түрі Австрияда бұрыннан бері қолданылып келеді. Ол есту қабілеті төмен науқастарда бейімдеуге арналған электронды құрал. Ерекшелігі бас сүйек ұлпаларына еш зақым келтірмей орналастырылады. 5 жастағы бүлдіршін ата-анасы мен отаға Ақтөбе қаласынан арнайы келіпті. Жаңа құрылғы Нариманның ағзасына бейімделген соң бір айдан кейін іске қосылады. Мамандардың айтуынша, мұндай ота жасалған бала сол бір айдың ішінде толығымен естіп, бір жылда таза сөйлеп кетеді екен. Енді операцияның бұл түрі басқа науқас балаларға да арнайы квота бойынша жасалмақ. Арине, қуал рейсің ойында бала, кішкентай бала боласын, тұсын бірінші рет істегесін, результат дейді, жақсы болады дейді, имплант киген балдар, қаз күшті сөйлейді, мектеп бітіріп, университетке түскен балдар бар дейді. Осындай возможность, то, что нам, как, бізге берген үшін, рахмет, именно бізді таңдаған үшін.